Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен бірге Айгерім. Бүгін сіздермен өте тойымды әрі дәмді болып шығатын нарын тағамын жасайтын боламыз. Видеоны қарамас бұрын каналыма тіркеліп, қоңырша белгісін басып қойыңыздар. Салқын суымызға етімізді саламыз, тұз қосамыз, оттың астын қаттырақ қоямыз және бетін жауып, бір қайнағанын күтетін боламыз. Қайнап бастаған кезде осылай бетіне шыққан көбігін алып тастаймыз. Енді етімізді 2 сағаттай жай отта пісіреміз. Етіміз піскенше біз қамыр дайындайтын боламыз. Ыдысымызға салқын суымызды құямыз. Үстіне тұз қосамыз, және де бір жұмыртқа жарып қосамыз да жақсылап тұрып араластырамыз. Онымызды қосып, қаттылау қамыр елейміз. Міне біздің қамырымыз дайын, осылай қаттылау болып шығады. Енді селлофан пакетіне салып, 30 минутқа демалдырып қоямыз. Міне біздің қамырымыз демалып болды, енді осыны бірнеше бөлікке бөліп шығамыз. Мен 6-7 бөлікке бөлдім. Қалған бөліктерін салфан пакетіне салып қоямын. Және де бір-бірден жұққа етіп жайып аламын. Міне мен қамырымды жайып алдым, осы жып-жұқа болып шығу қажет. Осында орамалды төсеп, барлығын тізіп шығамын, бір-біріне жабысып қалмайды сонда. Осы уақытта біздің етіміз де пісіп қалды, міне жып-жұмсақ болып пісті. Енді етімізді бөлек шығарып аламыз. Және де сорпамыздың бетін жауып, оттың астын қаттырақ қоямыз, бізде ол қайнауы қажет. Міне бізде қатты қайнады, енді қамырымызды салып, бір көтерілгенше жаңағы қайнататын боламыз. Міне бізде қайнап бір көтерілді, енді 1-2 секунд қайнатып, шығарып алуымыз қажет. Көп қайнатудың қажеті жоқ, кішкене тұрса болды, жеткілікті болады. Ыдыс дайындап қойыңыздар, міндетті түрде салқын су дайын тұруы қажет. Соған біз қазір осы ыстық күйінде салқын суға салып аламыз. Осылай шайып аламыз да, келесі осылай ыдысқа жайып қоямыз. Біздің жаңағы қамырымыздың суы осылай сырғуы қажет. Енді қамырымызға осылай сұйық май жағып шығамыз. Сұйық майымызды негізі жаңағы пияз қуырып алған дұрыс, сонда майымыз басқаша хош иісті болып шығады. Бұл видеоға түспей қалыпты, сол себептен сіздерге айтып жатырмын. Енді қамырымызды видеода көрсетілгенде етіп, кесіп шығасыздар. Енді ортасынан бөліп, кеспеге турағанда осылай турап шығамыз. Міне біздің қамырымыз дайын, осылай шашыра бір-біріне жабыспайды, өте керемет болып шығады. Енді осы уақытта біздің етімізде суыды, енді біз онда жаңағы ұзынша етіп турап шығуымыз қажет.
Етімізді енді қамырдың үстінен салып, жақсап тұрып араластырамыз. Дәміне қарап бұрыш қоссаңыз да болады, бірақ мен қосқан жоқпын, маған осылай да өте қатты ұнайды. Бұл тағамды осылай суық күйінде ұсына берсеңіздер болады. Және де қасына ыстық сорпа құйып, сорпамен де ішсеңіздер өте дәмді болып шығады. Міне біздің нарнымыз дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын. Келесі кездескенше достар, мені қаламатыр келіп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Айгерім.